Елімізде барберлар көбейеді. Аяла қайырымдылық қоры нөмірі 15-ші интернет тәрбиеленушілеріне шаш алудың тың әдіс тәсілдерін үйрету үшін белгілі стилист Светлана Гончаеваны шақырды. Интернет оқушылары шаштараз өнері бойынша қорытынды конкурстан өтіп, оларға арнайы сертификаттар табысталды. Айта кету керек, 5 тәлімгер 5 ай бойы арнайы сабақтарынан өтіп, өз біліктіліктерін шыңдады. Жас барберлердің жұмыстарына Аяла қорының өкілдері, кәсіпқой шаштараздар мен интернет өкілдері баға берді. Ал қор басшылары жас мамандардың тек оқуын қадағалап қана қоймай, болашақта жұмысқа тұруын жіті назарда ұстап отырамыз дейді. Бұдан бөлек еріктілердің бастамасымен басқа оқушылар аспаздық шеберлік сабақтарынан өтті. Бұл шараның мақсаты біріншіден ол балаларды жастай кезінен басқа бір кәсіби мамандықтарға үйрету. Өйткені олар осындай 13-14 жасында кім болғысы келеді болашақта, қандай болашақта кім болғысы келеді және қандай оқуды үйренгілері келетінін ойланады. Ал біз оларға көмектесеміз, өйткені біз осындай арнайы интернаттармен жұмыс істейміз. Әрбір интернатта Алматы қаласындағы арнайы шеберханалар ашылған, шаштараздық, тігін шеберханасы және құмнан құмыра жасайтын.